биылғы жыл біз тарихқа ерекше көңіл бөліп жатырмыз. Бұл әсіресе мына Қазақ хандығының 550 жылдығына байланысты. Көптеген іс-шаралардың арасында Қазақ хандығының мына мерейтойы мен үшін ерекше. Өйткені мен бүкіл саналы ғұмырымды осы қазақ қоғамы, Қазақ хандығының тарихы сияқты үлкен іргелі мәселелерге арнадым. Осы мемлекетіміздің, биліктің Қазақ хандығына көңіл бөліп жатқанына мен аса қуаныштымын. Өкінішке орай осы күнге дейін біздің тарихымыз Қазақстан тарихы болып келді. Енді осы Қазақ хандығының 550 жылдығын атауға байланысты біз мына Қазақ тарихы деген үлкен тақырыпқа келетін болдық. Яғни Қазақстан тарихы бұл Қазақ тарихының өзінің қайнар бастауын алу керек. Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау, атап өту біздің мемлекеттік санамызды өте жоғары деңгейге көтереді. Біз өкінішке орай мына мемлекетсіздендірілген этностардың біріміз. Ресейге бағыну сол 1730 жылдардан басталды. Ақыр түбінде 1820 жылдары хандық биліктен айырылдық. 1837-1847 жылдары соңғы рет біз хандық билік үшін күрестік. Кенесарыны хан қып сайлап, Кенесарының өлімінен кейін бізде хандық мәселесі аталу тоқталды. Екінші қатарға сырылып қалды. Сонымен бірге мемлекеттік институттар мемлекеттік санада біртіндеп жоғалды. Оған енді Ресейдің мемлекетсіздендіру саясатын ескеру керек. Осы мәселеде. Бұл жүйені бұзып, хандықты ғана жойып қойған жоқ, сананында мемлекетсіздендірді. Мен осыдан бірнеше жыл бұрын аталықтар әулет дейтін кітап жаздым. Сонда ғажап бір фактілерге кездестім. Мына 20 жылдар совет заманында, 20 ғасырдың 20 жылдар совет заманында Қазақ хандығы жөнінде жазған тарихшылар, Аполлов деген тарихшылар, біздің ежелгі документтердегі орыстардың құжаттарындағы көптеген біздің мемлекеттік институтқа қатысты терминдерді алып тастаған. Мәселен, аталық деген сөзді ана тексте бар, деректің текстінде алып тастайды. Мәселен, барқаталық орыстың елшілігін қарсы алды дейді. Жаңағы елшілердің күнделіктерінде жазылады. Ал енді ол ана кітапқа енген кезде барқаталық демейді, барқы сол Тәукеханның жанында болды. Аталық деген сөзді алып тастаған терминді. Яғни бұл мемлекетке қатысты термин болғандықтан бұл институтты алып тастап отыр. Сосын мына жеті жарғыны көбінесе билердің институты сияқты ғана көрсетеміз. Билердің бас қосатын андасында бір елдің жаңа қылмыс мәселелерін жаңа жылы реттейтін. Ашын мәнінде бұл хан кеңесі, ханның жанындағы кеңес. Яғни бұл мемлекет үшін қажетті мәселелерді шешетін сондай үлкен деңгей. Тіпті қарап отырсаңыз мына қазақ фольклорына Төле би дейміз, Қазығұрты Қазыбек, Айтеке би дейміз, басқа да билердің аттарын атамыз. Ұсақ бір әңгімелерді айтамыз. Анаманың атын ұрлап апты, ұлы жүздің атын кіші жүздің жігіттері ұрлап апты, соны қайтарып, соған дау болыпты, соған Төле би мен Қазығұрты Қазыбек билер айтып деп. Бұл примитивті 19-шы ғасырдың мемлекетсіздендіруден өткен адамдардың тарих жөніндегі естеліктері. Негізінде ол кісілердің шешкені мемлекеттік мәселелер. Ресеймен қандай болу керек қарым-қатынас Қазақ хандығының? Жоңғарлармен қандай қарым-қатынас жасау керек? Өзбектермен қандай қарым-қатынас жасау керек деген сияқты мемлекетаралық үлкен дипломатиялық мәселелерді шешеді. Міне жеті жарғы кеңесінің негізгі функциясы осы. Одан кейінгі жүзаралық руаралық мәселелер. Екінші, мына Қазақ хандығының 550 жылын тойлау атап өту барысында біз тарихқа қайтадан үңіліп жатырмыз. Әсіресе мына мемлекет мәселесі. Қазақ хандығы мемлекет болды ма, болған жоқ па? Мемлекет болса қандай болды? Оның басқару тетіктері қандай болды деген мәселелерге біз көңіл бөліп жатырмыз. Ғалымдардың көңілін осы мәселеге аудару, бағыттау біздің биліктің осы бір жақсы бір іс шарасы деп ойлаймын. Мен өз басым осыған қатысты жақында ғана бір кітап жазып аяқтадым, жақында тұсаукесері болады. Содан кейін мемлекетті басқару жүйесі дәстүрлі уақыттағы осы тақырыптарға қазір ақырындап келіп, өзіме де тың үлкен бір жаңалықтарды ашып жатырмын. Соның ішінде
мәселен мына сыртқы дипломатияға, мемлекетке қатысты мәселелер, әғүйлі аманат деген мәселелер, қырғыз бен қазақ қарым-қатынастары, қырғыз бен қазақ пен қарақалпақ қарым-қатынастары деген сияқты алты алаш ұғымы, қазақ хандығының мына елді басқару функциялары, мына Түркістан өңірі, сарт қауымдары қазақ хандығында қандай рөл атқарды деген мәселелерге біз бұны жаңа келіп жатырмыз. Бұл қазақ хандығының 550 жылдығын атап өту біздің мемлекеттік санамызды ғана бекітіп қоймайды, бізді жасампасында бір алға жылжуға мүмкіндік береді. Өйткені қай жерде болмасын, қай елде болмасын, алға жылжудың бір шарты бұл жақсы тамырдың болуы, жақсы тарихи сананың болуы. Тарихи сана бұл іргетас, мемлекеттің іргетасы, қоғамның іргетасы. Осы іргетас неғұрлым мықты болған сайын біздің бәйтерек те биіктеп өседі, біздің тарихымыз да соғұрлым жарқын болады, біздің мемлекетіміздің тарихы да кемел болмақ.